Kazan ayının basında Kızılcar ауданындағы Новокаменка ауылында су жаңа құс фабрикасы ашылды. Оның жылдық қуаттылығы 1,5 мың тоннаны құрайды. Ал бүгін Аққайың ауданындағы Аралағаш ауылында кезекті нысанның таспасы қойылып отыр. Бұл кәсіпорынның жылдық қуаттылығы бақандай 5 мың тоннаны құрайды. Аққайың ауданындағы фабрика әжеп тәуір төңірек талып жатыр. Әуеден бір жыл ішінде атқарылған шаруа алақандағыдай көрінеді. Алдағы уақытта солтүстік бройлері серіктестігі нысан санын одан әрі арттырмақ ниетте. Мысалы, құс өсірілетін ғимараттарды 6-ауға ұлғайтпақ. Сонда өндірілетін өнім көлемі 5-тен 10 мың тоннаға жетеді. Су жаңа кәсіпорынмен аймақ басшысы Құмар Ақсақалов арнайы барып танысты. Таныстыратын адамның бірі Геннадий Киселев. Білікті технолог сонау Беларусьтен келіпті. Енді бар тәжірибесін өңірімізде пайдаланып, фабриканы көпшілікке танытпақ. Тиц у нас поступает вначале в ледяную воду для охлаждения с температурой 42 градуса. Мы на первом этапе сбиваем температуру до 12, а затем в тоннеле догоняем температуру в толще мышц на кости до плюс 4. То есть продукция уже охлажденная и может реализовываться сразу в торговую сеть. Фабрикадағының барлығы жаңа, қондырғылар технологиясы озық Германиядан жеткізіліпті. Олар өз істерін сапалы әрі жылдам атқарады. Геннадий Киселев Құмар Ақсақаловпен бірнеше залда болды. Аппараттар жайлы кеңінен айтылды. Серіктестік директоры да маңызды деректермен бөлісті. Убираешь один аппарат, добавляешь 7 человек труда. Он заменяет 7 человек. Дегенмен адамсыз еш нәрсе істелінбейді. Бүгінгі таңда құс фабрикасында 70-ке тарта маман еңбек етуде. Басым бөлігі аралағаштықтар. Ал келесі жылы жұмысшы саны 160-тан аспақ. Мұндай штат өздерінен 1000 есе көп халықты етпен қамтитын болады. Қазақстанда бір тұрғынға кәдімгіден жыл медициналық норма өзінің сол денсаулығы дұрыс болуына болу үшін жылына 30 килограмм құс етін пайдалану керек екен. 30 килограмм жылына. Сондықтан бұл фабрика жылына 165 мың адамды қамтиды екен. 165 адам жұмыс істесе, 165 мың адамды қамтиды. Құс фабрикасына 7 миллиард теңгеден астам инвестиция құйылғанын айта кетейік. Оның жартысынан көбі мемлекеттен берілген төмендетілген несие. Үкімет мұндай жобаларды қолдауға қашан да әзір. 8 жылға берілді бұл несие. 2 жыл кәдімгідей ешнәрседе кәдімгі льготный период дейді ғой, льготный период 2 жылдай. Ал келесі 3 жылдан кейін бірінші проценттерін төле бастайды. Ол кәдімгідей қайтарылатын кредит. Өндіріс орнында облыс әкімі ауыл тұрғындарымен де жүздесті. 90 жастағы Әбу Әбілмәжінов кездесуге арнайы келіпті. Ақсақал алғыс білдірді, батасын берді. Халық жоқ болсын, ойын жоқ болсын, әрдайым осы аралаға шауылы мен есіме шыға берсін. Рахмет келіп, мұны көріп, іске қосқандарымыз. Әңгіме барысында Құмар Ақсақалов ел көлеміндегі дерекпен бөлісті. Ағымдағы жылы Қазақстанда 6 құс фабрикасының құрылысы жүргізіліпті. Соның тең жартысы теріскейді екен. Міне, биылдыққа екінші нысан іске қосылып отыр. Соңғысы алдағы жылы тапсырылады. Келесі жылы бітеді, ол қаланың қасында 10 мың тонна шығаратын фабрика болады. Сондықтан барлығын қосқан кезінде жылына 16 мың тонна құс етін шығарамыз. Ал қажеттілік бізге 8 мың. Қажеттілігін толығымен жауып, екі есе басқа өңірлерге немесе басқа мемлекеттерге шығаратын боламыз. Жақында Аққайың ауданында тағы бір өндіріс ошағы ашылмақ. Тәуелсіздік күніне орай Власовка ауылында 400 басқа шақталған тауарлы сүт фермасын іске қосу жоспарланып отыр. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК.